Жалғастырайық. Қазақ тарихындағы аласапыран жылдары Абылай ордасын тігіп, бар қазақтың басын қосқан жер Көкшенің етегі. Тарихты қайта жаңғыртамыз деп келген 300 Ақмола облысы Көкшетау. Тарих маусымында өз туын киелі Көкше жеріне тіккен Абылай ханның ұрпақтары 300 жайдарман тобы. Кеш жарық Қазақстан арнасының көрермендері. Сәлем! Біз 300 жайдарман тобы. Осы жылы Премьер Лигаға, финалға нық қадаммен чемпион атанамыз. Құрметті достар, таңсық қойыңыздар. Ерлан, жастары саясатында жұмыс дейтін жігіт. Әкім алдындағы агитация біз дейтін Ерлан. Сендерді білмеймін достар. Мені Астана өте жылы қарсы алды. Астанада жүрсем, мен үйдегідей боламын. Айтпақшы, бұл Абзал. Абзал Шымкенттен. Ендеше өздерін үйдегідей сезінетін 300. Кеттік, достар! Тарих маусымы тарихи әзіл. Абылай хан өзінің ат қорасында. Бір, екі... Оханим, не істеп отырсыз? Атымның тістерін санап жатырмын. Не үшін? Ертең ұрпағыма керек болады. ОБТ, МТ деген сайын. Біздің қиялымыз, егер белгілі отырар қақпасының арғы бетінде орыс әжіміз отырса, қалай болар еді? Вы чего там стучите? Сейчас полицию вызову! Көкшетаулық топ болғандықтан кейін ойынымыздың соңында өзіміз жайлы. Құрметті достар, жазды күні демалысқа ақша шығынатып, Шетел, Турция, Таиландқа барғанша, онанда демалуға табиғаты сұлу қыздары көркен біздің Бурабайға келіңіздер. Ал біздер болсақ, сіздердің ақшаларыңызды жинап алып, Европа, Турция, Таиландқа барамыз. Рахмет. Рахмет, 300 командасы Ақмола облысы жастар саясаты мәселелері басқармасына алғыстарын айтады.